Ынтымақтастық көкжиегі кеңіп жатыр. Бүгін Жетісу облысының әкімі Бейбіт Исабаев Чили Республикасының Миелик Металл компаниясының өкілдерімен кездесті, деп хабарлайды Жетісу облысы әкімінің баспасөз қызметі. Инвесторлар нақты ұсыныспен келіпті, өндірістік алаң сұрапты. Айта кетелік, Миелик Металл компаниясы Тау-кен өндірісі саласында диірмен қаптамаларын шығаруда өндірістік қуаты мен өнім шығару көлемі жағынан әлемде көшбасшы компания. Компания Қытайдан шикізат шығарып, Жетісу аймағында өңдеу ісімен айналысқысы бар. Жылына 100-140 мың тонна жоғары сапалы өнім өндіруге қауқарлы. Әкіммен сөйлесе келе Талдықорған индустриалды аймағына қызығушылықтары туындады. Облыс әкімі ұсыныстары нақты болса қолдауға әзірлігін жеткізді. Құжаттық рәсімдер аяқталғанда тағы бір кездесіп, жобаның жай-жапсарын жан-жақты талқылауға жеттігін ескертті.